Эфирде компания жаңалықтары, онымен таныстыратын Асылбек Айымбетов. Ассалаумағалейкум. Банк РБК акционерлік қоғамы 2015 жылдың 13 наурыз күні даму кәсіпкерлікті дамыту қорымен несиелік келісім жасасқан туралы хабарлады. Осы келісім аясында банкке өңдеу өнеркәсібімен айналысатын шағын және орта бизнес субъектілерін қаржыландыру үшін 4 миллиард теңге бөлінеді. Шекті қарыз алушылар үшін бұл қаржы 6% жылдық мөлшерлемемен 10 жылға дейінгі мерзімге беріледі. Бір борышкерді қаржыландырудың ең жоғарғы сомасы 1,85 миллиард теңгені құрап отыр. Кәсіпкерлерге несиелер, негізгі қаражаттарды алу және жетілдіру, бұрын алынған қарызды қайта қаржыландыру, айналым қаржыларын толықтыру мақсаттарында берілмек. Еске салайық, өткен жылы қайта өңдеу өнеркәсібі саласында еңбек ететін кәсіпкерлерді қолдау мақсатында бағдарлама тұсауын кескен болатын. Бұл бағдарламаны жүзеге асыруға мемлекет 200 миллиард теңге қаражат бөлген еді. РБК банкі аталмыш бағдарлама бойынша бұдан 2-1 қарыз алды. Борыш көлемі 6 миллиард теңгені құрап отыр. Несиелендіруге бағытталған мемлекеттік бағдарлама көмек беру талаптарына сай келетін сұранысқа ие және тиімді құрал екен дәлелдеп отыр. Біз аталмыш бағдарламаға қатысуға ниет білдірген кәсіпкерлер қарасын көп екенін көріп жүрміз. Кәсіпкерлер өз тараптарынан мемлекеттен бөлінген қаражатты пайдаға жаратып бастаған істерін соңына дейін жеткізуге ынталанып келеді. Кәсіпкерлікті дамыту қорының директоры бойынша ұлттық қордың қайта өңдеу өнеркәсібі саласындағы жобаларды қаржыландыруға бағытталған 20 миллиард теңге қаражаты банктердің көмегімен 93 жобаны 20,5 миллиард теңгеге несиелендірді. Бұл бөлінген қаражаттың 41% құрайды. Соның ішінде 13,5 миллиард теңге сомасындағы 26 инвестициялық жоба да бар. Қазақстандағы алғашқы планшеттерді өндіреді деген Аққу зауыты бөлшектері сатылмақ. Зауыт 2011 жылы ашылып, мұнда күніне 280 планшет пен 180 монитор жасалуы тиіс болған. Одан бөлек біздің несиеге алған 80 миллион теңге қарызымыз бар. Ол ақша зауыт ғимаратын салуға кеткен. Мемлекетке 120 миллион теңге қайтарылуы керек. Тергеу болжамы бойынша зауыт Қытайдан планшеттер мен дайын өнімдер әкеліп, оларды өз өнімі ретінде көрсеткен. Мемлекетке 200 миллион теңге шығын келгені хабарланды. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының басқарма бастығы Ибрагим Тагашевтің сөзінше шығындарды қайтарып алу мүмкін. Ол үшін активтерді саудаға қою қажет. Активте отырғанымыз зауыт ғимараты мен ондағы құрал жабдықтар. Белгілі болғандай, осы ғимаратты тұрғызған құрылыс компаниясының 80 миллион теңге көлеміндегі қарызы тағы бар. KSL акциялары 3 есеге қымбаттады. Қазақстандық KSL ұялы байланыс операторының директорлар кеңесі 2014 жылдың дивидендтерін төлеу үшін 28,260 миллиард теңгені бағыттауды ұсынды. Бұл сома таза пайданы 100% қамтиды, деп хабарлайды компания. Дивидендтер төлеу бойынша нақты шешім акционерлер жиынында айтылады. Жиын 17 сәуірге жоспарланған. Оған дейін біз баға өсімі жаһандық депозитарлық қолхаттар үшін 11 доллар деңгейіне жетеді деп сенеміз. Ал бір акция құны 2000 теңге болады деп күтудеміз. Қазіргі уақытта жаһандық депозитарлық қолхаттар 8,8 доллар деңгейінде саудалануда. Ал акциялар 1579 теңге. Девальвациялық болжам жоқ. Қазақстанның ұлттық банкі теңге бағамының ауытқушылығына жол бермейтінін мәлімдеді. Айта кету керек, өткен жылға арнылған дивидендтер деңгейінің жарияланынан соң құнды қағаздар бағамы кей және LCA биржаларында жоғары деңгейге жетті. Құнды қағаздар бойынша табысты төлем 2 бөлім бойынша бірінші жарты жылдықта 70% және екінші жарты жылдықта 30% деңгейінде болмақ. Азық-түлік келісімшарт корпорациясы акционерлік қоғамы көктемгі дала жұмыстарын жүргізу үшін ауыл шаруашылық тауарларының өндірушілеріне 5,3 миллиард теңгеден астам қаражат бөлді. Қаржыландыру әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар кепілдіктерімен аграршылдардан арпа мен бидайды форвардтық сатып алу жөніндегі бағдарлама аясында жүзеге асырылады. Жалпы алғанда қаржыландыру үшін 1,129 миллион гектар жалпы егістік аумағына 7,7 миллиард теңге сомасына 1,151 мың өтінім мақұлданды. Оның ішінде 5,3 миллиард теңге жалпы сомасына 750 өтінімге әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар кепілдіктері келіп түсті. Оларды азық-түлік корпорациясы қаржыландырып отыр делінеді хабарламада. Корпорацияға еліміздің түрлі аймақтарындағы аграршылдардан 10 миллиард теңге жалпы сомасына 1200-ден астам өтініш келіп түсті. Бағдарламаны іске асыруға тағы да басқа сомадағы қаражат бөлініп отыр. Бүгінге осы. Компания жаңалықтарымен таныстырған Асылбек Айымбетов 24 кезе арнасында келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.